Нурбулат Сергалиев, Ержан Бердешев, Нурлан Алпысбай, Айдос Боранбаев, Руслан Жолдыбаев, Айбулат Иманбаев, Рустем Кенжалин, Темирбек Жақсылықбаев. Олар құқық қорғау, арнаулы қызмет, қарулы күштер сияқты шұғылда қауіпті тапсырмалар жүзеге асырылатын салаларда қызметке жүріп, арнайы операцияларды орындау барысында өмірін қиған тәртіп сақшылары. Саябақтағы жиынға жиналғандар есіл-ерлер тік тұрып үнсіз еске алды. Апталдай азаматтан айырылған жар, әкесінен көз жасып қалған ұл мен қыз, ұлын жоқтап жүрген ата-ана көз жасына ерік берді. Ол баланың келіп жұмыс істегеніне тек 40 күн болды. 40 күн. 40 күн жұмыс істеді. Институттан кейін сол оқып армияға барып келіп бір жыл соң 40 күн жұмыс істеді. Сақшыларға сақ болу керек деп ойлаймын. Енді адамдар қазір көріп атсыз ғой, полиция дегенмен ештеңе ештеңеден қорықпайды. Балдардың енді үйде ата-анасы, семьясы, жанұялары күтіп отырған, ұмытпауын керек деп ойлаймын. Асылым Серғалиева, полиция сержанты Нұрболат Серғалиевтің анасы. Облыстық ішкі істер департаменті жол полициясына қызметке тұрғанына тура 40 күн толғанда жалғыз ұлынан айырылды. Жоғары оқу орнын тәмамдап, әскери борышын өтеп келген Нұрболаттан ата-анасы үлкен үміт күтетін. Елді дүрліктірген оқиға ақтөбеліктердің әлі күнге есінде. Қайғылы жағдай 2008 жылдың 31 қаңтарынан 1 ақпанға қараған түні болды. Полиция сержанты Нұрболат Серғалиев әріптесі Ержан Бердешев пен Ақтөбе Астрахан тасжолында патрульде жүрген сәтінде қылмыскерлер қолынан қаза табады. Кейін жол сақшылары мінген көлік қаладағы шағын аудандардың бірінің ауласынан табылды. Нұрболат небәрі 24 жаста болатын, сол жылы жазда үйленгелі жүрген еді. Темірбегіміз енді өзі таңдап, өзі қалап барған жұмысы, өзі сол мектепте оқып жүргеннен бастап сол осы милиция органына барам деп таңдап сол армиясына барды. 2 жыл армиясында погранвойскасында служить етіп келді. Одан кейін сол келіп осы жаққа жаңағы милиция қызметіне жұмысқа кірді, жақсы жұмыс істеді. Қызмет бабымен сол жұмыс орнында қаза тапты. Баламызға енді жұмыс басшыларда бәрі де үлкен көмегін көрсетіп жатыр. Жаңағы 3-ші степеніне орденін берді. Былай да көмектерін көрсетіп жатыр баласына, әйеліне, жаңағы ақшалай да көмектерін айтып, бәріне рахмет айтамыз. Сабира Қасенованың ұлы Темірбек Жақсылықбаев та жол полициясы басқармасының инспекторы болатын. Темірбек өткен жылы 21 маусымда көз жұмды. 30 жастағы инспектор Кірпішті ауылы маңында қылмыскерлерді қорықтау кезінде оққа ұшты. Полиция старшинасы Темірбек Жақсылықбаев полиция қатарында 2004 жылдан бері қызмет еткен. Марқұмның артында зайыбы мен бір баласы қалды. Ел президентінің жарлығымен 2012 жылдың маусым айында қызметтік борышын орындау кезінде қаза тапқан Ақтөбе облыстық ішкі істер департаменті жол полициясының инспекторы Темірбек Жақсылықбаев 3-ші дәрежелі айбын орденімен марапат. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов бұл марапатты полицейдің әкесі Мұратбай Қасеновке табыстаған болатын. Кеше жиын кезінде марқұмның жақындарына естелік сыйлықтар мен алғыс хаттар табысталды. 2011 жылдың жаз маусымы өңір үшін оңайға соққан жоқ. 1 шілде қарсаңында Темір аудандық ішкі істер бөлімінің полиция бекетіне шетелдік көлікпен келген белгісіз адамдардың кезенген қаруынан тәртіп сақшылары Нұрлан Алпысбай мен Айдос Боранбаев қаза табады. Полиция қызметкері Руслан Жолдыбаев та бетпе-бет ұрыста оққа ұшты. Кейінірек полиция майоры Айбулат Иманбаев та қарулас жолдастарының жолын құшады. Сол жылы тамызда жаңа жол саяжайы ұжымында лаңкестік топты құрықтау кезінде полиция капитаны 28 жастағы Рүстем Кенжалин опат болған еді. Саябақта қалалық ішкі саясат бөлімі және Жастар қазына қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өткен патриоттық акцияға қала әкімінің орынбасары Айгүл Арынғазиева қатысты. Ол ішкі істер қызметкерлерінің өздерінің азаматтық және қызметтік парыздарын адалдықпен орындап, қауіпті сәтте қаһармандық көрсеткен олардың ерлігі кейінгі ұрпаққа үлгі 12 екенін баса айтты. Ақбай Сұлтанмұрат, Жасан Жұбай, Тәулік.